Ал астаналықтардың көзіне сүйел болған LRT құрылысы тоқтамайды. Жемқорлықтың ескерткішіне айналған жобаға биыл бюджеттен 50 миллиард теңге бөлінеді. Бұл туралы индустрия министрі мәлімдеді. Марат Қарабаевтың сөзінше, қаражат бөлу мәселесі бүгін ғана республикалық бюджет комиссиясында қаралған. Ақша сәуір айында Елорда әкімдігіне аударылады. Оның бір бөлігі вагон сатып алуға жұмсалмақшы. 50 миллиард қосымша ақша қарастырылып отыр. Бүгін таңертең республикалық бюджеттік комиссияның отырысы болды. Сол жақта біз тиісті қаржы қарастырдық. Енді оның мерзіміне келетін болса, енді мен өзім жоспарым, білесіздер, ары қарай қаулы республикалық бюджет ол біріншіден парламентте өту керек, одан соң қол қойылу керек. Сонымен бір сәуір айына біз қаржыны жалпы әкімдікке береміз деп жоспарлаймыз. Ары қарай әкімдікпен біз де сөйлестік. Екі мәселе айтып отыр ол кісілер. Біріншіден мына аэропорт жақтан бастап жұмысты бастаймыз деп отыр. Ал екіншіден ана ненің техниканы пойызды сатып алуға соның басын авансын қаржыландырамыз деп отыр.